Түркістан облысында Төлеби аудандық адами әлеуетті дамыту бөлімінің басшысы жалған дипломмен жұмыс істеп жүр. Осылай деп шағымданған тұрғындар оны жұмыстан босатуды талап етті. Облыстық әкімдікке келгендердің айтуынша, Роза Аманова бұл қызметті атқаруға лайық емес. Өйткені оның колледж бітірген дипломы жалған екен анықталған. Оның үстіне аудандағы білім сапасының деңгейі де көңіл көншітпейді. Қоғам белсенділерінің уәждерін тыңдаған облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасының басшысы Рахымбек Жолаев қарамағындағы қызметкерлердің дипломы жалған екені құзырлы органдармен дәлелденгенін айтты. Бірнеше рет сотта қаралғанымен сот бөлім басшысы қайта қызметке тұру туралы шешім шығарған. Алайда бұл шешіммен басқарма басшылығы да білім бақылау департаментінің өкілдері де келіскісі жоқ. Алдыңғы болған соттың шешімін, апелляцияның шешімін жоғары сотқа кассацияға бердік және де Түркістан қалалық сотына қайта бердік. Енді қазір соттың шешімін күтетін боламыз. Менің дипломдарыма қатысты жалпы түсінік бере өтсем, менің бұл мәселе бойынша бірнеше сот отырысы болып, қазіргі таңда шешімі шыққан. Апелляциялық соттың шешімдерінің барлығына сәйкес, маған қатысты толық ақта үкімі шыққан, дипломдарымның ешқандай да жалған еместігі дәлелденген.